Сүлеймен Мәмет 1952 жылы 1 мамырда Қытайдың Құлжа текес аймағында дүниеге келген. Ақын, жазушы, журналист. Қазақстан журналистер одағының мүшесі, құрмет, парасат орденінің иегері, мәдениет қайраткері. Мынау тақырыптарың жақсы екен. Ардың ісі деген. Ардың ісі дегеннің ар жағында адам деген тұр. Қазақ айтады, жарлы болсаң да ардан айырылма дейді. Ар үлкен ұғым. Ал әдебиеттегі ардың ісі деген бұл енді бөлек нәрсе. Әдебиетте бір адам шығарма жазғанмен оның оқырманы бар. Оқырман қалай қабылдайды? Оқырман не дейді деген мәселе бұл үлкен нәрсе. Ардың ісі деген нәрсенің өзі осыдан. Мен сізге бір мысал айтайын. Мен баспада істеп жүрген кезде балалар әдебиетінің 20 томдығын шығардық. Мен жалын баспасы істедім. Соның 11-ші томына Бердібек Соқпақбаев пен Мағзом Тесіп деген екі жазушыны біріктірдік. Бердібек Соқпақбаевты елдің бәрі біледі. Ал Мағзом Тесіп деген оғысы де бір жақсы балалар жазушысы еді. Сол кітап шыққаннан кейін Қалдырбек Найымбаев оғызды жалын баспасын директор еді. Бекен Айтыбатыр кітапты редактор мәкеп берсе деп айтты деді. Содан Бердібек ағаның үйінде сол кітапты алып бардым. Жақсы әңгімелестік, көрдік үйін. Сонда кітап тұратын жаңағы шкафында үш қана кітапты көрдім мен. Біріншісі 60-шы жылдар шыққан Абайдың бір томдығы сары кітап, содан кейін Мұхтар Әуезовтің Абай жолының екі томы. Үш ақ кітап тұр, үш том тұр. Сонда Бекен айтам, Беке қалған кітаптарыңыз қайда деймін ғой. Мен барлық кітапты балаларға, балабақшаларға, мектептерге апарып беремін дейді. Өзіңіздің кітаптарыңыз қайда деймін ғой. Ол да сол жақта дейді. Мен мана үшеуін әлі бітіре алмай жатырмын дейді. Сол жаңағы Абайдың қара сөзі мен өлеңін Мұқаңның мына Абай туралы екі томын бітіре алмай жатырмын дейді. Сонда сол кісінің айтайын деп отырғаны өзінің жауапкершілігі. Ар, ұят дегенде өзін мен осындай мықты едім Бердібек Соқпақбаев едім демей алдындағы екі алыпты қатар қойу. Осындай кереметтер болады. Ал жеңістің 40 жылдығына қой дейм, Бауыржан Момышұлының «Адам қайрат» деген кітабын шығардық. Сонда редактор Серік Асылбеков деген азамат апарып берген кезде Момышұлы кітапты ашып таралымына қарап 34 мың тиражбен шыққан қоғызды, массы витраж дейді. Сонда Бауыржан айтыпты бөкен, мынаны кім оқиды деп. Ал басқа біреу болса айтар еді, неге 40 мың тираж бермеді деп. Ұлылардың ұлылығы. Мұның арғы жағында әдебиеттің ары жатыр, ар ұят жатыр. Ертең менің кітабым өтпей жатса, мәгезінде қалып қалама деген нәрсе. Бір жылы Ғабит Мүсірепов соңғы бір баяндамасын жасады. Сол баяндамасында әдебиетті, енді ол баяндаманы әртүрлі айтады, дегенмен соның ішінде қазақтың тіліне оғысын көмбен беріп еді. Тіл мәселесін көтеріп еді. Тіл мәселесі деген нәрсе, бұл жерде қазақ үшін ардың ісі. Бүкіл ұлтты сақтайтын басты нәрсенің бірі тіл. Тіліңнен айырылсаң, ұлтты сақтау қиын. Ал осы тіл мәселесінде біздің қаламгерлердің тереңдеп баратыны содан. Қазір кітап көп шығып жатыр.
ишким токтоо коюп жаткан жок. Кезинде бир каламгердин китеби чыкса, үлкен талдаулар жасайтын. Санчылар кадимги анау Каратаевтар, Кабдолуптар талдайтын. Сүйтөтүн да улу Мухаңдын сын болсун, чын болса, сын болса, чын болсун деген идеяны айтат. Қалжан Нұрмұханов деген ерте қайтыс болып кетті. Сыншы болған, Мәскеуде оқыған, Шыңғыс Айтматовтың жәмиласын аударып жарылаған. Сол кісі Ғабит Мүсіреповтің Оянған өлкесін жақсы шығарма ғой, бірақ аударылған орыс тіліне аударған кезде мүлде нашар болып шыққан ғой. Соны талдаған кезде мынау үлкен әдебиет, үлкен романет осыны аудармашы күлкіге айландырды дейді. Бұл жерде Мүсіреповтің кінәсі жоқ дейді. Ал осындай сын мәселесінде, әдебиет мәселесінде ардың ісі деген алғызып жататын. Мысалы, балалар әдебиеті дейміз. Балалар, мен баспада 17 жыл істеген кезде бір шығатын кітапты редактор оқитын, пікір жазатын. Содан кейін екінші алып келген кезде тағы оқитын біз. Үшінші мен оқып редакциялап бергеннен кейін бөлім меңгерушісі бас редактордың орынбасары оқитын. Оның вирускасы келген кезде қаншама тазалау, соңғы тазалауына дейін оқитын. Ардың ісін алға оздырудың мен сізге бір тағы мысалын айтайын. Махаббат майданы деген Ілияс Есенберлиннің 84-ші жылы ғой дейім, романына редактор болдым мен. Жас кезім әлгісі сынап жаздым кәдімгідей. Жаңағы ол кісінің тілі кішкене нелеу болатын, мына жеріңіз былай, мына жеріңіз былай, кейіпкерлеріңіз деп. Содан звондадым, Ілияс аға осындай кітабыңызға пікір жазып қойдым дедім. Келді, алды да кетті. Сонда Қалдырбек Найымбай, ол кезде жалмасу директор ғой, сол кісіге барып айтыпты, осындай мен кітабымды қалайқа алып кетіп баратырмын, редакторым пікір жазды. Соны оқиын, келісетін жеріме келісейін, келіспейтін жеріме келіспейім деп. Сонда бір уақытта Қалекең шақырды, барып едім, ойбай, сен Есенберлинде нең бар, ол шығуға жоспарда тұрған, графикте тұрған нәрсе де ғой. Басымыз бәлей қылатын болды ғой деді. Мен айттым, мен қайдан білейін, енді пікір жаздым дедім. Екі күннен кейін Ілияс Есенберлин звондады. Қарағым, мен мынаны оқып шықтым, сенің айтқан пікірлерің дұрыс екен, қарайын. Бір 20 күн уақыт беріңдер деп. Соң Қалекеңе барып айттым, Қалеке өзі де маған ұрысқан жоқ дедім. Ана кісінің ұлылығын көрдіңіз ба? Адам мен, ал бүгін дәл сондай қаламгерлер бар ма, жоқ па білмеймін. Көрдіңіз ба? Тағы бір мысал. Қадыр Мырзалиевтің екі томына, бір томына мен, екінші томына Ермек Өтетөлеуов деген балалар ақыны болды. Қайсысы оқып болды? Соғыс редактор болды. Содан Қалекеңе редактор болдық деп айтқан екен, келді. Келді де екеуміз бір бөлмеде отырамыз, Ермек Өтетөлеуов ағам екеуміз. Ал жігіттер деді, мына қол жазба деді. Оқыңдар деді. Бұл бүгін менің иелігімде болған, мен ертең қалың жұрттың иелігіне барады. Оқырмандар мені қадір мынаусы дұрыс емес екен демес үшін сендер дұрыс емес жерді дұрыс емес екенін айтыңдар. Бір ғана талабым деді, сиям мен неғымаңдар қарындашпен белгілеңдер деді. Содан кейін оқып біткеннен кейін біз үшеуміз отырамызда талқылаймыз. Сендер жеңсеңдер, сендердің ескертпелерің орындалады. Мен жеңсем, менікі қалады деді. Көрдіңіз ба, әдебиетке қалай қарайды? Осындай дүниелер болған. Осындай мен қаламгерлерді көрдім. Ардың ісі жайында әңгіме қозғасақ, сүйекеңнің айтары көп. Себебі әдебиет ардың ісі деп айтып кеткен Зейнолла Қабдоловтарды көзі көрді. Не бір мықтылармен қатар жүрді.
özde osu ədibetke es bilgenden kısmet etik bilet. Ədibet asıl söz, ömür oquluğu, ol mədinetpen, jan sululuğu, xammeyir mahabatpen ülesüp, ündesüp jatat. Osını adami asıl kasiyetlerimin arasında şek, şekara, kedergi bögüt bolmaydı, bolmaqta emes. Süleymen Baybabalı osını aytı. Al endi mına egemen Kazakistan'da 30 yılday jumıs istedim. Bol jerde de könönün közleri, keremet jurnalistler, osı mısalı aksilevler kegin kezde aksilev burun isteyen koy. Sonda aytatın kelip. Jurnalist bolu oñoy şarba emes. Gazet el okuy, jurt okuy. Sen birewdi jazasın, birewdin makalasın dayındagan kezde aptır üçün emes, özün üçün emes. Jüzdögön, mıñdagan okurman üçün soğun esiñden şığarma deydi. Men gazetti köp jıydım. Bölmemde gazet üyilip turatın. Sonda bir günü kelip de aytta, sen mınadan mınanın şağın jutıp otursun koy dedi. Sağan densaулыгыңа бир ауыр болот деди. Эми не истейм ага? Кейбир деректерди алуум керек дейм го. Сен булай исте деди. Мына керек материалды кыйып ал да папка чыгып кой. Тарыхый дүйнөлөрдөгүнгө согон апарып сала бер. Билим саласын согон сала бер, акын жазуусун согон сала бер. Сонун жинде боласың деди. Маган осуну мынау Известия деген газет болгон. Sonun tilçisi Bovin degen, yani televizyonda istiydi son. Sol bir kelgen kezde aytdıydı. Sol üyretip ketti, men sağan son üyretip ketedim dedi. Al men onu onday materialdardı nege jiyemin? Öytkeni jazgan materialim naqtı bolu kerek. Uyatqa kalmağım kerek. Hazırgı jurnalistler internetten alat. Biz her bir jinalysta, her bir aptırmen barıp söylesip alatınbız. Men osı tayıuda gana Muhtar Bay Ötölbayıp degen akademik, bilesizdir, matematik, Эйнштейн көзгөрсөң кызган адам, чечилмей жаткан математика. Сол кісі бір немеремнің атын қояйық деп қыздарыммен күйеу болам айтқан кезде әлгісінің кереметін қарамайсыз. Айтады, маған ұят қой дейді. Алдымда менің Мұхтар тұр ғой, Мұхтар Әуезов тұр ғой. Сендер сол Мұхтардың атын қойсаңдар болды ғой дейді. Міне кісілік, кішілік дегеннің ар жағында ардың ісі жатыр. Мен бұларды айтып отырған себебім осындай дүниелер. Мысалы, Тұманбай Молдағалиев біз баспада бір істедік. Менің қолыма бір автордың кітабы түсті. Ол кісі өмірден озып кеткен шығар, Ахметов деген балалар ақыны екен, ауылда тұратын. Әлгі кітапты балалар қол жазбасы болып, балалар арналған өлеңдерді оқыдым, жарамайды деп пікір жаздым. Сөйтсем, ол кісі Тұманбайға танып, Тұманбайға барыпты. Айтып тосылай деп, бір уақытта Тұмағын шақыр деп, келіп кетші деп бардым. Тұрды да айтты, сен өзіңнің балаңды жамандайсың ба деді. Жоқ аға дедім, өзім балам ғой дедім. Ендеше шығарма ол жақсы болсын, жаман болсын, автордың баласы. Сен мына кісінің қолжазбасын жарамайды депсің. Ол балаң жаман деген сөз ауыр тиеді. Итің жаман дегеннен де ауыр тиеді. Ауыр сөз. Сен бұл кісіге өтіп жазбауым керек еді. Осыны қарағын деді. Мен де сен сияқты жас болғанмын деді. Арынды жас болғанмын. Бірақ менің алдымдағы ағаларым айтты дейді. Сен үлкеннің алдын қиып өтпе. Дұрыс болса, дұрыс емесін ақырындап жеткізіп айтты. Мен айтамын ғой, аға ұят болады ғой деймін ғой. Сөйтсем ертең ол кісі мен ақымын деп айтады, сондықтан мен кемшілігін айттым ғой деймін ғой. Сөйтсем айтады, байқап айту керек дейді. Ал менің ойым жаңағы шығарма нашар оқырманға дұрыс жетсін деймін. Балалар ертең шатыспасын деймін. Ал қазіргі жағдайда, осы бүгінгі жағдайда ардың ісі адамдықтан гөрі өлермендік алғызып кеткен секілді. Кітап қазір балаларға арналған оқулықты қарасаң, балалар шығармасынан, балаларға арналған шығармадан гөрі балалар мысалы Жақан Смақов, Мұзафар Әлімбаевтардың, Карбозиндердің
Мөбәрәк Жаңбайдың нағыз балалар ақынының көрінен көрі үлкен ақындардың өлеңін кіргізеді. Себебі ана ақындар талап етем бе, әлде оқулық жазғандар соларды көрсету үшін жазам ба? Бұл жерде ар, ұят, адам тағдыры деген, оқушы тағдыры деген, бүгін ұрпақ тағдыры деген бірінші орында тұру керек деп ойлаймын. Рас, ар туралы әңгімені балалар жазушыларының шығармаларын сүйкіңнен асырып кім айтсын? Жазушы ғана емес, өмір бойы жазушылармен сұхбаттасқан, олардың айтайын деген ойын аузынан естіген журналистік шеберлігін қалай сөз қылмайсың? Арлы азаматтар жайында әңгіме қылған арда азамат осындай болар.